Құтқарушылар төтенше оқиғаларға төтеп беретін техникаларын көрсетті. 40-тан астам су жаңа көлікпен жабдықтары. Бар құтқарушылар кез келген іске дайынбыз дейді. Олар техника көрмесін дүниежүзілік азаматтық қорғаныс күні қарсаңында ұйымдастырды. Ал қала тұрғындары 90 метр биікке дейін көтерілетін сатыға шығуға мүмкіндік алды. Қазақстан Республикасы 1996 жылы халықаралық азаматтық қорғаныс ұйымына мүше болып кірді. Сол жылдан бастап мемлекетіміз осы беделі халықаралық ұйымның негізі жұмысы бақыты жүзеге асыруға белсене қатысып келеді. 2018 жылы дүниежүзілік азаматтық қорғау күні тұрақты даму тұрғысында азаматтық қорғау және зілзалардың қауіп қатерлерін азайту тақырыбында өтеді.